сәлеметсіздер ме қыздар, сіздермен бірге шебер Гүлназ. Бүгінгі видео сабағымызда біз мынандай шокобокс жинауды үйренетін боламыз, яғни коробкасын жинауды үйренеміз. Бортигі бар шокобокстың. Ол үшін бізге ішіндегі шоколадтар мынандай птичье молоко шоколадтары ішіндегі. Сонымен қатар шокобокстың өзіне мынандай готовый шаблондар. Шаблондардың барлығы дайын, тек қана шығару және де қиып жинау ғана керек. Қақпағы және астыңғы бөлігі. Астыңғы бөлігі 2 қағазға шығарылады. Сонымен қатар шоколадтарды орайтын оберткалары. Бұны мен 230 граммдық қағазға шығардым. Бір жақта односторонний фотобумагаға. Және ескертіп айта кетерім, қыздар, қараңыздар, мен астын шығарған кезде глянец жағы таза тұрды, мен теріс бетіне шығардым. Себебі маған шокобокстардың жан жағы былайынан қара контурмен тұрғаны ұнамайды. Сондықтан да мен қара контур жағын астына жібердім. Бұлар былайынан жиналған кезде мына қара сызықтарының барлығы көрінбей қалады. Сондықтан да сіздер де осылайынан, мысалы, двухсторонний глянец болса, онда бәрібір, қай бетіне шығарсаңыздар да. Егер менікі сияқты односторонний болатын болса, онда теріс бетіне шығарыңыздар. Ал мында глянцевый жылтыр жағы былай таза күйінде қалсын. Сосын тура осы контур бойымен қиып шығамыз. Қазір мен тағы бір бөлігін алып көрсетемін оны. Және мынандай кішкентай бөлігі болады бұны. Мына жаққа жабыстырғанға. Бұны да теріс бетіне шығарғам, оң беті міне таза күйінде тұр. Тура осылайынан барлығын контур бойымен қиып жинап аламыз, қыздар. Мен келесі бір шокобоксының несін уже қиып ұзақ уақыт жұмсамас үшін мен қиып дайындап алдым. Осылайынан барлығын қиып дайындап аласыздар. Енді бұған біз келесі кезекте беговка жасайтын боламыз. Беговканы мен мынандай сызғышпен және де біз кәдімгі тоқыма бізмен жасаймын. Былайынан тура мына сызықтардың бойымен, яғни барлық қара сызықтың бойымен мен былайынан бүйтіп сызып отырып, қатты батырып сызып отырып, мына сызықтардың барлығымен, қара сызықтардың бойымен, қақпағында да, астында да, және мына кішкентай бөлігінде де осы жерлердің барлығына сызғышпен, біз болмаса басқа да, мысалы, жазбай қалған ручка, шүкір деген сияқты, сондай заттармен беговка жасайсыздар. Негізі өзінің арнайы тақтасы болады беговка жасайтын. Ол жоқ болса, мен осылайынан қолдарыңызда бар сызғышпен және де басы үшкір затпен беговка жасаймыз. Беговканы жасап алдым. Осы теріс бетінен жасадым. Оң жағынан қарасаңыздар, міне былайынан сызықтар көрініп тұр. Теріс бетінен жасаймыз беговканы. Теріс бетінен жасалған қараңыздар. Егер де беговканы оң бетінен жасайтын болсаңыздар, онда мына краскалары сырылып ұшып кетеді. Яғни, мына жерде краскаларының барлығы кетіп қалады. Сондықтан да теріс бетінен жасаймыз беговканы, қыздар. Естеріңізде болсын. Енді осы беговка жасаған жерлермен былайынан бүктейміз. Осылайынан бүктеп аламыз. Қақпағын жасады. Енді астыңғы бөліне жасаймыз. Ең бірінші қара сызығымыздан бастап бүктейміз. Осылайынан барлығын бүктеп алғаннан кейін барып, мына жерді сіздерге бүктемей тұрып көрсете берейін.
клей деп тұр ғой, осы жерге клей, міне біз клей деп іс жағына жазып тұр. Біз бірақ мына жағына жабыстырамыз. Себебі біз шаблонның өзін теріс бетіне шығарған болатынбыз. Сондықтан да қазір двухсторонний скотчты, міне двухсторонний скотч мынандай болады. Опа. И соны мына бетіне клей деп тұрғанның арт жағына жабыстырамыз. Артық жерін қиып алып тастаймыз. Сосын қыздар, міндетті түрде клейге, мынандай двухсторонний скотчқа және де қағаз қиюға арналған екі қайшы керек. Біреу қағаз қиюға арналған, екіншісі мынандай двухсторонний скотчты қиюға арналған. Егер де бір қайшымен қиятын болсаңыздар, мынаны уже двухсторонний скотчты қиғаннан кейін қайшыларыңыз дұрыстап өтпей қалады. Сондықтан да двухсторонний скотчқа арналған жеке қайшы арнап қойыңыздар. Былай ашасыздар. Көрінсер ашылып қалады. И мен мына жағын қазір бүйтіп қайырып жабыстыра саламын, бүйтіп өзіне қарай. Осы жерді аламыз да. Мына бөлікте жоқ қой бізде бір бортигі. Осы жаққа жабыстырамыз. Бүйтіп асықпай, тура жиегімен әдемілеп жабыстырамыз. Так. Міне жабыстырып алдым. Осылай жабыстырамыз да, жан-жағының барлығын биговка жасаған жерлермен бүктеп шығамыз. Міне айналдырып бүктеп алдым. Енді бұған бізде клей ештеңкенің керегі жоқ. Ары қарай жинаймыз. Мынаны былайынан бүйтіп айналдырып, міне. Бірінші мынандай бөліктерін айналдырып аламыз. Мынау ішке кіріп тұрады. Толық айналдырдық. Мына бөлігін қараңыздар. Мынаны бүйтіп астына қысып киілді. Сосын мынаны ішке кіргіземіз. Бұл жағын бүйтіп айналдырып, ақыры асықпай мына бөліктің ішіне кіргіземіз. Енді келесі жағында шында қиындық жоқ. Дайын шаблонды қиып алдық, биговка жасадық и бүйтіп кигізе салдық жан-жағының барлығын. Енді қақпағының мына бөліктеріне былай двухсторонний скотч жабыстырып аламыз. Сосын скотчымызды ашамыз. И тура осыған қарама қарсы екінші жақтыкінде. Осылайынан ашасыздар. Сосын жабыстырамыз бүйтіп. Енді мына екі шетін ішіне кіргізіп жабыстырамыз. Міне былайынан.
коробкасы дайын. Енді бізге тек қана ішіндегі шоколадтарын ғана орау қалды. Енді қыздар, шоколадтарына былайынан шоколадтарын орап шығамыз. Ол үшін міне шаблонымызды қиып аламыз. Мына ұзын бөлігі тұр ғой. Соның арт жағына кішкене ғана двухсторонний скотчымызды жабыстырамыз. Былайынан шоколадымызды ораймыз. Мен болды, қараңыздар. Қараңыздар, қандай әдемі болды. Сыйлыққа барсаңыз да, үйіңізге ауызашарға қонақ келсе соларға берсеңіз де өте әдемі сыйлық. Қасиетті Рамазан айында ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын.